Assalamu alaikum, ardaqtalı ümmet, ulttık sport janaşırları, Kökbar desi ishken asın jerge koyar kadırlı körürmendir, köpten kütken, asıgan jetken, aktık sın, aktık bäseke, aktık tartıs, aktık talas, däl hazır Махамбет ауданы Кеңөрс ауылы аумағындағы Сулы ұлттық спорт орталығында Сүлейменка аймақтық көкпардың ашық турнирінің финалы ақтық мәресіне келіп жеттік. Ақтық мәреге 8 командадан суырылып шыққан Ақтөбе облысының қос командасы, бірі Ақтөбе қаласының намысын қорғап тұрса, бірі Темір ауданының құрама командасы. Олай болса, ардақты әлеумет арнамыздан алыстамай, Сүлеймен Каптың алтын жүлдесін қанжығаға қай команды байлайтынын бірге білейік, бізбен бірге болыңыздар. Дәл қазір енді Көкпардың жүру барыс турасында, палуан шабандоздардың қарым қабілеті жайында бізге тереңірек айтып беретін осы Көкпардың майталман маманының бірі, жаңа ғана көпшіліктің көзайымы болып аймақтық Көкпар турнирінде қолаға қол жеткізген оралдық команданың белді ойыншысы Ақтілек Сәрсенов бауырым дәл қазір менің жанымда отыр. Ақтілек, қош келдіңіз. Рахмет, қош көрдік. Үшінші орын қола жүлдемен құттықтаймын. Бұл да үлкен жетістік, үлкен еңбек. Сәтсәт талып тұрсаңыз да, бүгінгі бізге көмектесуге, Көкпар турасын әңгімелесіп беруге келгеніңіз үшін алғыс айтамыз. Ақтөбе Көкпар мықты болып тұр ғой, батыста. Рахмет. Ақтөбе командасы негізінен республикалық, халықаралық турнирлерде өнер көрсетіп жүрген шабандоздармен жасақталған негізінен. Жақсы аттармен, жақсы дайындықта келген. Енді жаңағы ақтық сын үшін өткен кездесуде 4-2 есебімен жеңіске жетіп, соңғы айналымға жолдама алды. Ақтөбе командасының ішінде белді шабандоздар бар. Атап өтетін болсақ, Сақа шабандоз команданың капитаны Нұрлан Додай, Берді Ғалин, Жакшып сынды мықты шабандоздарымыз. Тәжірибесі толыққан, жілік май толысқан азаматтар дейсіз ғой. Иә, дұрыс айтасыз. Енді иә, Ақтөбелік қос команданың ақтық сынға өтуі де бұл облыста Көкпардың дамығанының айқын көрінісі. Бүгін енді бір аудан мен облыстың құрамасы текетіресіп жатыр. Былайша айтқанда қиын болатын сыңайлы, өйткені бұл жігіттер негізі бір команда тартысқа түсірген азамат тұр ғой негізі. Иә, негізі бір облыстан бір елдің намысын қорғап жүрген азаматтар қазір енді бұл сайысқа өздерінің жеке команда болып осында келген екен жарысқа. Мысалы Темір ауданында өздерінше бөлек команда құрап осындай облыстық ашық турнирді Темір ауданын осы орайда мақтанышпен айтуға болады, иә? Бір ауданнан осындай аймақтық ашық турнирде ақтық сынға жеткен айтулы команда жасақтап келу Темір ауданы үшін үлкен жетістік деп ойлаймын. Дәл қазір енді қарқыны жайлап қыза бастайды бұл Көкпар додасының, өздеріңіз көріп отырғандай көрермендер. Дәл қазір міне суырылып шыққан сәт, қазандықтың жолында қорғаушы да жоқ, сондықтан салым болатын сыңайлы. Сонымен Ақтілек, салым болды. Салым міне. Салым бар ғой. Нұрхан деген жас шабандоз, жаста болса командаға бас болып. 11-ші нөмірдегі Елжанов Нұрхан дейді. Бөкен тұмсық есімді тұлпарымен суырылып шығып, алғашқы салымды салды және есепті де ашты. Сонымен дәл қазір Ақтөбе облысының құрамасы алға шықты. Бірден өлмен алға шықты, өздерінің мықтылығын дәлелдеп. Облыс құрамасы болғасын Темір ауданынан бұлар аса басым деп айта аламыз ба, әлде Көкпарда бақ деген аумалы төк бөлімі? Негізі басымдық енді Ақтөбе. Айқын ба? Басымдық бар деп ойлаймын өз басым. Енді қанша дегенмен ауданның командасы, олар енді жаңадан қатысып жатқан шабандоздар бар. Қайтадан да Бердіғали Жакшып көтеріп кетті 13 нөмірде. Бердіғали бермеймін деп тұр ғой ешкімге, қысқасы оң жақпен аты да ойнақтап тұр екен. Ойнатып асты да өзіне сай екен. Ал аргон атты шеңбер нәрені түсігін деген
Өз мәрес. Қазандықтың дәл тұсында жүр дәл қазір енді. Салым бар сияқты. Салым есепті 2-0-ге жеткізді. Сонымен өзі қақтық сын басталғалы санаулы минуттар өтті. Дегенмен де Ақтөбе облысының құрамасы шынымен облысқа сай құрама екенін дәлелдеп бағып жатыр. Әп дегеннен 2-1-дей салымды салды. Қадірлі көрермендер, осы бір сәтті пайдаланып мен командалардың құрамын таныстырып өтейін. Ақтөбе облысының құрамасы 1-ші нөмірде Додай Нұрлан, Мустанг атымен 2-ші нөмірде Асқат Жакудаев, Сәйгүлігі Шынжыр, 3-ші нөмірде Арман Сағымбаев, Мақпал Қараны мінген, 4-ші нөмірде Дәу Қараны тізгіндеген Асылбек Қабыланов, 5-ші нөмірде Тортөбел тізгіндеген Нақпай Аян болса, 6-ші нөмірде Қанат Тұрсынбаев, Торы Чим деген атын баптап келген Азамат Серғазин, 7-ші нөмірде астындағы атының алтын тор екенін айта кетейік. 8-ші нөмірде Еркінбек Інжел, Ромби есімді Сәйгүлігін сайлап келген. 9-ші нөмірде Ғалел Рамазан, Қарқара мінген Жәкеш Бердіғали. 10-ші нөмірде есімі Аргон, жай ғана өздеріңіз Аргонның екпінін көрдіңіздер. 11-ші нөмірде Елжанов Нұрхан, Бөкен Тұмсық дейтін жануарды тізгіндеп келген. Ержанов Шыңғысхан, Көкдауыл мініп келген 12-ші нөмір. Қадірлі көрермендер, ақты қысым финалдың қызықты болатыны онсында түсінікті. Ал енді басталғаннан қос бірдей салым жасаған Ақтөбе облысының құрама командасы финалдың шынымен де көркем үшінші салымда болып кетті. Үшінші салымда Ғалел Рамазан аударыспақтан жастар арасында, ересектер арасында жүлдеге ие болып жүрген шабандоз. Ғалел Рамазан 2001 жылы туған екен, астындағы Сәйгүлігі Қарқара, 5 жасар бесті екен. Көкпармен енді аударыспақтың ауылы алыс емес қой. Алыс емес, иә, негізінен көкпар шапқан бала енді қай-қай ұлттық ойындардың әрқайсысына да бейімді болып келеді. Аламан бәйгеге шабандоз да болады дейсіз ғой, салмағының салмағы келсе бәйгеге де шаба беруге болады. Сол сай көбінесе бәйгеден шыққан балдар өсе көкпарға ауысады ғой, өсе келе аударыспақпен де айналыса береді. Енді мына ақтілек бауырым, аламан бәйгенің аттарына қарағанда көкпардың аттары төзімдірек келер. Белі әлді, кеудесі қуатты келеді, солай ғой. Көкіректі, иә. Бәйгенің аттары енді шабысқа ғана арналған ғой енді. Ұзақ ғана аса күш салуға болмайды дейсіз көкпар. Көкпардың аттары енді нағыз шайқас. Айқас, шайқасқа арналған бұрынғы енді бабаларымыз мінген небір сәйгүліктер болған ғой. Үстіндегі батырды жауға тастамайтын, қашса құтылып, қуса жететін. Кеудесін кейбір жағдайларда мысалы оққа қойып үстіндегі батырды қорғайтын да кездері болған екен сол кезде. Сол сәйгүліктердің ізбасарлары ғой енді шынына келсек. Сол жануардың ішінде жылқыға жанымыз жақын деп баяғыда айтамыз ғой енді. Осы ұлан қайыр даламызды тұлпардың тұяғымен сызып алғандықтан ат дейтін осы қасиетті жануарға біздің көңіл ынтамыз әу бастан бөлек қой. Ал енді көкпардың аттарының бабы келісуде қиын болады, естілмейді. Баптауы қалай көкпардың аттарынан? Қызбау біздің көкпар қырда шапқан шыдар ба? Қазақшаны шығып кетпей аттарға шаң шығар келе жатқан деп ағайын бір құйқы ұзатпайықшы міне. Темір ауаны шабуылда қарында шабуылда шыққан көкпар аттарының бабы туралы айтып кетсеңіз. Ақтар қорғаныста темір шабуылда көкпар аттары енді негізінен тамағын тоқ қылып, яғни жаңа белі мықты командалық көкпар болып, жалпы көкпар ойыны екіге бөлінеді, жаппай көкпар болып, командалық көкпар болып. Атырау өңірін соңғы кезде жаппай көкпарлар кеңінен дамып келе жатыр. Соның бір айғағына осы Сүлеймен Кап турнирі екінші жыл қатарынан өтіп жатыр. Бұйыртса болашақта осы республикалық халықаралық жарыстың деңгейіне жетеді деп ойлаймыз. Дәл қазір қадірлі көрермендер, тағы бір салым болып есеп еселене түсті. Ақтөбе облысының құрамасы 4-0 есебімен Темір ауданының командасынан айқын басымдылықпен алда тұр. Дегенмен де өздеріңіз білетіндей көкпар
2 таймдан 1 таймы 20 минуттан турат. Сондан әлде есеп теңестіріп тіпті жеңіп кетуге де мүмкіндік бар ғой ақтеге. Әрине. Ойын енді барысында неше түрлі жағдай болып кетуі мүмкін. Мысалға ойынды мысалы әлі екінші кезеңі бар. Аттар шыдаса яғни қазір күнде қызып жатыр яғни. Темір аудан шабандоздары көтеріп кетті. Көксеркен көтеріп қазандыққа қарай ұмтылған тұсы. Қорғаушылар, Ақтөбе облысы қорғаушылар тіпті мүмкіндік берер емес негізі. Екі жағынан қыспақтап, көкпар алаңын сыртына ығыстырып шығару әдісі айласын қолдануда. Сонда да темір аудан шабандозы әлі. Берген жоқ әлі. Бермей жатыр, ол командалық әріптестері. Қарсыласын шабандоздар бір-біреуден алып көмектесу керек, бұл жағдайда ондай болып жатқан жоқ. Жалғыз өзі қалып қойып тұр, қорғаушылардың ортасында. Аттары да сәл, қорғаушы аттар сәл осалдық қалып отыр ау деп ойлаймын. Сол ғой жаңа аттың бабын келістіру көкпарда ең маңызды дүние болады. Командалық көкпарда 60-70% аттың бабы шешіп кетеді. Астындағы атты шешеді яғни. Үстіндегі шабандозға ыңғай жасап тұрса, шауып тұрса керек кезінде. Қазақтың қайғай жігіті де мықты ғой енді. Білекті де жүректі. Білен, сен тұр, мен атайын, сен тұр, мен басайын деген жігіттермен жасақталған енді екеуі де. Екі команданың шабандоздары да. Адамында мін жоқ дейсіз ғой. Адамында мін жоқ енді. Сәл келіспей қалмаса. Сарықты жануарға да өкпертіп жатқан жоқпыз енді. Бұлардың да мына аттап ыстықта өкпесі күйіп шауып жүргеннің өзі де біраз енді салмақ қойып салмақ түсіреді. Сонда да енді шыдас беріп жатыр. Дәл қазір енді көксерке сүйреп келе жатыр. Көтеріп те алды темір ауданының көкпаршылары. Бірақ енді мына жоқ ақтөбеліктер бір біріне кәдімгі футболда пас бергендей әдемі үйлесім тауып және ақтөбенің қорғаушылары да мықты екен. Шабуылға шыққан командалар өзгені қалатпайды. Қарсыласын ойыншыларын бір біреуден алып міне. Жауы батыр алды. Қанат. Ал жолын ашып беріп жатыр енді. Ал оң қанатпен ойқастап мына жирен қасқан дәс салым салғандай болды. Төреш қандай шешім қабылдар екен? Төрешінің белгісі міне салым. Салым бар, яғни есеп 5-те қанат. Қанат дейсің шабандоз. Ақтөбе облысы 6-шы нөмірде алға шықты. Тұрсынбай қанат. Қанат қазір. Торы чим дейтін атымен ойқастап барып 5-ші ұпайға қол жеткізді. Қанат да мықты шабандоз. Республикалық сайыстарда өнер көрсетіп жүрген мықтылығымен танылып. Қазір міне өзінің облысын намысын қорғап командасын алға жетелеуде. Көшбасшысы Ақтөбе облысында Донай Нұрлан 1986 туған екен, иә? Жасы енді біраз ұйықтаған, ал ең жас командадағы жігіттер 2003 дейді. Елжанов Нұрфан дейді. Аралары бірталай қазақтың жігіттердің басын біріктіріп тұр екен. Сонымен де жасы да кәрісі де осы көкпардың айналасына үйір қазір қазақ. Дәл қазір тағы бір салым болатын сыңайлы. Оған енді кедергі келтіретіндей қазір қайрат Бердіғали Жәкіш қайтадан осы кездесудегі қайталады. Өзінің екінші салымына қол жеткізіп, командасын есеп айырмасын ұлғайтып, бұл кездесуде кімнің мықты екенін, кімнің жеңіске лайықты екенін дәлелдеді. Енді Ақтек, сіздер үшінші орынға таласқан кезде сәл тартыс болып едік. Мына Ақтықсында ол тартысты көре алмай тұрмыз, қалай ойлайсыз? Мына әбден ауылда жеңіліп, облыстың командасынан ұтылып, кішкене бір психологиялық тұрғыдан Темір ауданының командасы финалға дайын болмай қалған жоқ па? Олай да мүмкін болуы мүмкін енді. Негізі Батыс Қазақстан облысының командасы да финалға лайықты команда еді, бірақ енді соқыр жеребе қос команданы бір топқа түсірді. Бір топқа түсіріп, енді жартылай кездесуде кездестік. Қай ұтқаны, яғни чемпион болуға лайықты команда еді негізінен. Бірақ бақ шаба ма дейтін бабалардың байыр қағидасы бар ғой енді. Бақ пен бақ үйлесіп қос командада бір ақ төбеден ақтық сынға шығып жатыр.
Bırak en bollar elinin balası bir batır deyken Kazak kağıdanı kaşan dalga tartamız mı? Sonduktan endi bugün anau jeğindi mınau jeğindi mes Süleymen Promotion ұйымдастырған Көкпарда en әуелі ұлттық спорттың жеңісі, ұлттық руханияттың жеңісі, мәдениеттің жеңісі деп айтуға ақтілек негіз бар сияқты. Дұрыс айтасыз. Кім жеңсе де бәріміз бір қазақтың баласымыз. 6-дан 0 деген есеп енді бәлкім жеңістен үмітті үзіп жіберуі мүмкін, бірақ Темір ауданының командасы темірдей мықтылықты соңына дейін көрсететін сыңайлайды. Барынша қорғанып бағып жатыр дегенмен де дәл қазір ойқастап бара жатқан ақтөбелік шабандозды көріп қоятырмыз. Қазандықтың жанына да келді. Бұл жерде әдемі салым салған сияқты. Төрешіні күтеміз біз. Төрешінің белгісін күтетін боламыз. Міне салым бар дейді. Салым салынған екен. Серғазин Азамат. Азамат Серғазин есімді 7-ші нөмірдегі ақтөбелік Азамат алтын торысымен екпіндеп барып аударыспақтан бірнеше дүркін Қазақстан чемпионы, Азия чемпионы. Бұл да енді мықты тақымы тастай шабандоздардың бірі, яғни республикаға танымал. Осындай мықты-мықты шабандоздармен жасақталған Ақтөбе облысының командасы енді жеңіске әбден лайықты дейсің. Лайықты команда деп ойлаймын. Яғни 6-шы дөңі осы Ақтөбеден келген команда қанжығасына байлап келіп жатса, ешкімнің наразылығы жоқ қой. Наразылығы жоқ, иә. Лайықты адам шын мықты ұту керек қой. Енді мықтыны мықты деп мойындау керек. Ақтөбе енді бір жағынан ең алыстан келген команданың бірі ғой. Ақтөбе Орал мен енді Атырау мына ақжайықты телемген әубастан ауыл аралас малыр қоларас енді Ақтөбе бас бәйгені алып келіп жатса, осы Сүлеймен Промоушн ұйымдастырған Көкпардың атағы да біраз жерге барады ғой. Ажағында Қызылорда мен Қостанайға да мына жақ шекарасы Қарақалпақ Өзбекстан еліне де барып қалады. Былтырда осы кездесу өтіп бұл былтырғы ойында жолдары болмаған Ақтөбе облысының командасы биыл мына жақсы тыңғылықты дайындықта келген көрсетіп отыр өздерінің. Биыл мысалы мына финалға шығып өздері мысалы жеңіске әбден лайықты екендігін көрсетіп мына бұл кезде Ақтөбе облысының мысалы ат баптайтын ат айналасында жүрген азаматтар да яғни намыстанып мықты аттармен мықты шабандоздармен жасақтап жақсы бір дайындықта келгендігі көрініп тұр. Дәл қазір қарбаласқан сәтті ұтымды пайдаланып кеткен Темір ауданының екінші нөмірлі Темір ауданының шабандоздары екінші Жұбаниязов қолғанат ұпай көгін қаңғыштап қазандыққа ұмтылған тұсы тастады мына төрешінің белгісін күтетін болды. Аят деген ай серке түспеген екен. Ойын жалғасын табуда серкені жоқ бұл жерде. Ақтөбе облысының шабандоздары қайтадан көтеріп басты. 13 нөмірді Бердіғали Жәкішев қайтадан. Ақтөбе облысының шабандоздары 3 ойыншымен ақ серкені өздері шабуыл жалғастыруда. 13 нөмірдегі ойқастап бара жатқан шабандоз Бердіғали Жәкішев. Мына 5-ші нөмірде Нақпай Аян. Аян мысалы 2 минуттық қарамарға шығып ойын ережесін бұзған үшін қазір ақтөбелік шабандоздар үш ойыншымен өнер көрсетуде. Ойыннан тысқары қалды яғни, иә? Мына қазір Көкпар неше минут беріледі бұларға сонда? Мына ойыннан оны қатан ереже бұзатын болса ережені бұзған енді 5 минутқа кетеді. Өрескел дегені ғой. Өрескел ойнаса ал жаңағыдай 5 ойыншы шығып кеткен жаңағы жеңіл түрі болса яғни ол 2 минутпен жазаланады. Дәл қазір салым болатын сыңайлы, өйткені қазандыққа жақын келді ақтөбелік шабандоз. Мына Арман деген шабандоз салым Сағымбаев Арман тастауын тастаған болатын аят деген ай. Міне қарамардағы ойыншында ал уақыты бітті, ойынға араласып атты қамшылаған түсі енді дәл қазір. Бірақ енді Ақтөбенің тассай қамал қорғанысы өткізер емес тіпті. Темірлік жігіттер қанша тегеурін танытқанмен де 5-ші нөмірде Дәулет деген шабандоз осы ақ жалатпен жаңа жартылай ақтық кездесуде 6-1 салым салып командасын финалға алып шыққан шабандоз болатын. Қайтадан
Мәрені беттік бәтір нестер екен. Салым бар ма? Салым өттеген ай, салым есепке алынды. Темірліктердің салымы есептелмей, салысы суға кетіп тұр дегенмен де, бірақ жігіттердің мінез бар екенін көрсетіп отыр. 7-0 ғой. Жеңілдік деп жатқан темірліктер жоқ, иә? Әрине. Оның шағылатын жаңғағы емес оларда. Соңына дейін жеңіс біздікі болып кетуі мүмкін дейтін үкілі үміт бұларды алға жетелей. Жарайсыңдар жігіттер дейміз. Біз олардың көрсеткен екпіні үшін, ерекше мінез үшін, жалпы ойын үшін алғыс айтамыз. Бүгін енді Суло дейтін ұлттық спорт ұлықтайтын орталықта шынымен де ұлттық өнеріміз, дәстүріміз бір дәріптеліп жатқаны қалың көпшілікті қуантып отыр. Салым бар сияқты, өйткені бір сенімді түрде салды. Рамазан, Халил Рамазан. Халил Рамазан 8-ші салымды салып, Ақтөбе облысының айқын басымдылығын одан сайын бір есепті 8-10-ге жеткізді. 7-10. Осы қарқынмен кетсе, қандай есеп күтуіміз мүмкін, Ақтілек? Ондай болжам айта аласыз ба? Темір аудан шабандоздары есепті қысқартады деген ойдам. Бір салым жасау керек қой қалайда. Әрине. Темірдей тәртібі бар команда, яғни жеңіске деген жігері бар, жанып тұрған жігіттер енді. Жаңада 2-3 мәрте өз мәрелерін бетке алып тастаған болатын енді. Сәттілік серік болмай, салымдар есепке алынбай қалды. Мына бүркітші шүйіліп келіп, 9-ші нөмірдегі темір аудан шабандозы еңкейген болатын. Бірақ серкен әле алмай кетті. Мына қайтадан 6-ші нөмірде темір аудан шабандозы тақымда көтеріп басты. Темірлік шабандоз қалай болар екен енді? Ойнатып жатыр міне. Екі жақтан, бірақ та Ақтөбе облысының шабандоздары екі жағынан қысып көкпар алаң. Қорғаныс тәсілі өте мықты Ақтөбенің, ә? Ақтөбеде мін жоқ, шынын айтсақ. Уақыт төресі, уақыт. Сонымен уақыттың аяқталғанын меңзеп жатыр. Олай болса, әл қазір 10 минутқа жетер уақыт берілетін болады жігіттерге екінші кезеңге дайындалып алуға, аттарының бабын келтіріп, аптығын басып алуға, тартпаларын тағы да бір тас түйін тартып реттеліп алуға мүмкіндік беріледі. Қадірлі көрермендер, Каспиан Ньюс телеарнасы Махамбет ауданы Кеңөріс ауылдық округіне қарасты Сулы ұлттық спортлықтайтын орталығынан арнайы сіздер үшін ұлттық спорттың ішіндегі шоқтығы бейік көкпарды көрсін деген ниетпен назарларыңызға ұсынылып отыр. Сондықтан арнамыздан алыстамай бізбен бірге болыңыздар. Сәл ғана үзілістен кейін Сулодағы Сүлеймен Кап аймақтық ашық турнирдің чемпиондары кім болатынын бірге білеміз. Микрофон алдында мен Нұржан Өмірбай және маған көмектесіп көкпардың егжей-тегжейлі ережесімен жақын таныстырып отырған Орал командасының белді көкпаршыларының бірі Ақтілек Сәрсенов бауырым. Бізбен бірге болыңыздар. Көкпар басталады. Үшінші орын үшін Атыраудың Сүлеймен командасы және Оралдың Батыс Қазақстан Орал қаласы командасы кездесіп, Орал қаласы үшінші орынға ие болған болатын. Осы жерде команданы жасақтап алып келген Орал қаласында ұлттық спорт мектебінің директоры, Батыс Қазақстан облысы ұлттық спорт федерациясының президенті, самбо күресінен әлемнің төрт дүркін чемпионы Байбатыр Берболат Сағатұлы келіп отыр. Бір қошеметті құттықтаймын. Арнамызға енді қосылған көрермендер болса, армысыздар, ассалаумағалейкум деп амандасып алайық. Микрофон алдында мен Нұржан Өмірбай және бүгінгі көкпарда маған көмектесіп отырған осы ұлттық спорттың жілігін шағып майын ішкен майталман көкпаршылардың бірі Орал құрама командасымен келіп қолаға қол жеткізген Ақтілек Сәрсенов бауырым. Сонымен ақтық сын екінші кезең, екінші тайм, тағы бір 20 минут қос командаға берілген үлкен мүмкіндік. Дәл қазір осы Сүлеймен Кап аймақтық ашық
turnirinin finalına yoldamalar kos komanda da bir oblıs ökülderi Aktöbe oblısının kuraması men Temir Ауданының темірдей тегеуріні бар жігіттері өзара бақ сынасуда. Әзірге облыс орталығы 7-0 есебімен алда тұрған. Естеріңізге сала кетейік, алдағы 20 минут осы Сулы ұлттық спорт орталығындағы аймақтық көкпардың алтын жүлдесін кім қанжығалайтын бізге белгіледі. Сондықтан арнамыздан алыстамай бізге бізбен бірге болыңыздар. Дәл қазір екінші кезеңде екпінді басталды деп толыққанды айтуға болады. Ақтөбе облысының шабандоздары көксөркен ешкімге берер емес. Қорғансызда тас түйін дайын екен. Жалпы енді бағана бір команданы таныстырдық. Енді келесі кезекте Темір ауданының құрамасымен таныстырып өтейік сіздерді. Бірінші нөмірде Дәнбаев Дәулет, екінші нөмірде Қолғанат Жұбаниязов, үшінші нөмірде Айберген Сепбай, төртінші нөмірде Бауыржан Сарқұлов, бесінші нөмірде Дәулет Мейрамбек, алтыншы нөмірлі шабандоз Жарас Нұрланұлы, жетінші нөмірде алаңға шыққан Иса Есқуатов, сегізінші нөмірде Қанат Байжазов, тоғызыншы нөмірде Еркеұлан Кетебаев, оныншы нөмірде Айбол Ақышев және онбірінші нөмірде Мирас Шерниязов. Бұл Темір ауданының құрамасы. Бір ауданнан жасақталып келген команда аймақтық көкпар додасының ақтық сынына жолдама алды. Бұл Аядай ауданы үшін үлкен айтарлықтай жетістік. Ақтілек бауырым, сізде әңгімеге қосыла отырыңыз. Жалпы көкпарға дайындық барысы қалай жүреді? Үзбей дайындаласыздар ма? Жаттығу процесі қалай өтеді? Көкпарға дайындық барысы енді шабандоз енді өзінше дайындалып жүреді ғой. Ал аттарды көбінесе мысалы жемін жақсылап бабын келтіріп көкпар болар кезде арнайы уақытын бөліп жүргізіп осындай терін алып дегендей дайындап жілік байып толтырып алып келеді. Есепті еселеп үлгерді. Ақтілек өзінің ойын айтып аяқтағанша, қателеспесек Халел Рамазан есімді 9-шы нөмірлі шабандоз қарқара деген сәйгүлігін жерге қаратпады. Суырылып барып қазандыққа дәл жеткізді егесін. Сонымен есеп 9-0 дейді. Бұл есеп Ақтөбе облысын алтын жүлдемен құттықтай беруге болатында есеп пе? Қалай ойлайсыз? Болады деп ойлаймыз. Солай сияқты енді мына көкпардың қарқынына да қарасақ мүмкіндік беріп жатқан жоқ. Мына Ақтөбелік шабандоздар. Бұл жерде Темір ауданының командасы осал емес, Ақтөбе облысының жігіттері мықты деп айту керек сияқты. Енді Темір ауданы шабуылда жасап жатыр дегенмен де қорғаныс деген енді Ақтөбе облысында тас қамал екен. Оңайлықпен алдыра қоймайды. Көксөркені кім көтерер екен жерден? Бұл жерде енді 2 минуттың ішінде елден ерек суырып шығатын жігіттер көтеріп те үлгерген сыңайлы. Енді тақымындағы көксөркені ешкімге тартқызбай алдыға суырылған. Ал Мейрамбек Дәулеттің қазір шабуылы қалай аяқталады екен? Төреші не дейді екен? Салым бар. Ақтек, сіз екеміз айтқандай есеп асты е? Мейрамбек Дәулет есеп айырмасын қысқартып 9-1 қылды. 9-1 әлі де. Біз енді Салым болатынына әу басында күмән келтірген жоқ болатынбыз. Сол үміт ақталды мінекей. Ауданнан жасақталып келген команда Ақтөбе облысының командасына қарымта қайтара алуға қазір қайрат қуаты бар екенін көрсетіп бағып жатыр. Бірақ енді Ақтөбе облысы да бұған жауап беретін сыңайлы. Жауаптен Салымды Салыммен қайтаратын сөзсіз әрине. Қайтадан Ақтөбе облысының шабандоздары көтеріп басып жатыр. Жиегіндегі айқас дәл қазір Рамазан көтерген болатын. Темірліктер екеуі қатар тұрсыздар, екеуі керек жетпіс. Аят деген асық сыртқа сады. Жерден 2 минутта алып үлгеру керек қой негізі. Негізі иә, 2 минутта жерге көтеріліп ойынның басталу керек. Жерде көтерілмейтін болса ортада жекпе жек алаңынан жалғасын табады.
Жекпе-жектен эки жактан бир-бир шабандоз чыгып, Сергени сарапка салатын болот. 9-1 деген эсеп, үлкөн эсеппи, кала ойлойсуз? Көкпар үчүн. Көкпар үчүн. Алде будалга күн эсептер. Мындай эле терезеси тең командалардын арасында эми мындай айырма болмайт. Айырма болмайт негизинен. Салым да көп салгызбайды го. Арине бир-бирине мүмкүндүк бермей. Бул жерде энди Актоо болсун шабандоздору. Ал дал азыр энди кайтадан суурулуп 12-чи номерли шабандоздун кедерги жок ай. Тастаун тастады, бирок энди төрөшүнүн азыр биз чечимин күтөтүн болабыз. Салым асып кеткен экен. Салым жок, ар карай өткөнү Көкпар жалгасып кетти. Талаш жалгасууда. Ал Актобектердин карымта шабуулу экпиндеп алга умтулду. Коргоочулар да келе баштады. Көтөрүп такым. Азия чемпиону Аударыспактан. Ержан Шыңгыс. Жалпы энди Актобе курамасында бир осал жок сыякты. Осалы жок келен. Кайгайсыз. Сен тур мен атайын. Азиядагы додаларда, элдик, республикалык додаларда аты бар. Атагы бар, орны бар, атагы атынан ат үркөтүн жигиттер мен жасакталган. Сайдын тасында эриктеп осындай команда келген. Жалпы энди өңүрлөргө карай көз жүгүртөйк. Батыс аймактык ашык турнир болгон менен Казакстандын кай өңөрүндө Көкпар асиресе катты дамып, өзгөлөргө үлгү болот мындай. Элибиздин асиресе оңтүстүк аймактарында Түркістан облусу бар, Жамбыл облусу. Әлі күнге чемпиондық атақты ешкімге бермей жүрген Жамбыл облысының Әулиеата командасы еліміздің ең көп чемпиондары, одан кейін Түркістан облысы, алдай жаппай Көкпар болсын, командалық Көкпар болсын, алдыңғы орындар болса есептеледі. Біздің енді батыс өңірінде әсіресе Көкпар сәл кенжелеп қалған, бірақ кайтадан эле орун толууда э. Соңку осу 1-2 жылдыкта осу батыс аймагына да Көкпардын бети бери карап, азаматтар атка кумарлыгы артып, жалындаган жаштар осу улуттук спорт улуктоого бирден кирисип кеткен сыякты. Бүгүнкү сайыста сонун күбөсү. Кадырлуу көрүмөндөр, эстериңизге сала кетейик. Кең өрүштө улуттук спортко өрүс кең ашылып, Суулу улуттук спорт орталыгында Сүлеймен промоушнын ұйымдастыруы мен Сүлеймен Кап аймақтык ашық турнир дәл қазір Темір ауданының шабандозы атын қамшылап қазандыққа жалғыз дара жеткен сәті. Дәндібаев Дәулет сияқты болды. Дәндібаев Дәулеттің Салым Салым бірінші нөмірді есеп айырмасын Салым бар ғой, иә? Өздерінің командасының екінші салымына қол жеткізді. Ал бірінші салымға Ақтөбеліктердің жауабы болмады бет. Сен салмасаң, мен салайын деген дүние болды бұл жерде енді. 9-2. Бірақ мына жерде кішкене түсініксіздеу. Төреші есепке алмаған екен салымды. Салым жоқ. Салым жоқ. Ойын жалғасын табуда. Қайтадан Ақтөбелік шабандоздар Сергені басып шабуылға шығып келеді. Енді Рахат Нұрдыбаев ұлттық дәрежедегі төреші. Оксин бізге қарағанда егжейдек жейлі әбден біледі ғой. Әділдігін айтады төреші. Көкпар спортында жалпы бұра тарту деген кездесе ме? Төрешілерден көңіл қалып кететін кездер болатын болар. Енді кейбір кезде мүмкін, енді мысалы шаннан тағы да басқа нәрселерден байқалмай қалатын жағдайлар болмаса, енді арнайылап бұра тарту деген бұра тарту жоқ деп есептеймін. Болмауы да дұрыс қой, өйткені бұл ұлттық спорт бауырлыққа, береке бірлікке баулитын, тәрбиелейтін дүние болған. Әр қазақ жалғызым дейтін азаматтар ғой, енді осы айналада жүрген. Ондықтан ондай орнына жүріп, арқасына ер салып түнген азаматтардың қай қайсысы да енді қазақылыққа, ұлттық руханиятқа басқадан қарағанда жақын болған. Біз жастығымыз. Мына алаңда алысып, тартысып жатқанмен әр қайсысы текті қазақ деп ойлаймын, бәрі бауырлар ғой енді бір бірін айналып келгенде бір терінің пұшпағын илегендер, бір спортты алға сүйрегендер ғой бұл жігіттер. Сондықтан иә, бөріктің намысы бір дейді енді. Әртүрлі жейде кигенмен ту біреу дейсіз ғой, ру бөлек бөлген, ру бөлек болғанмен ту ортақ қой қазақ үшін. Сондықтан енді әрқайсымыз міндет өнерімізде осы көкпарымызды дамыту, ұлттық ойындарымызды
kızığın arttıru sonduktan bura tartu köp bolmaydı dep oylaym. Kezisbeydi köp. Aktöbeliklerin tağı da bir yüleysimli şabuulu bir köz toy, köngül toydurat, ya? 13 nömerde. Şabuulga çıkan şabandozdu kalay korgay. Jekpe jekten alıp çıkan bolat. Eşkimdi mına jılmalatıp jegizip koyup karap turmaydı. Şabuulga çıkan janga jolda açıp berip atır. Bunda bir ülken taktikalık dayındık ko. Şimdi 10 minuttay vakit kaldı, 10 minuttay şimdi 10 salım salı temirlikler için kıyındal desek de hali bırak biz Töreş'nin merege jetti deyken, ayaqtaldı deyken sıkırılığımızız eşten aytalmaymız. Şimdi esep ayırması mümkün, kıskartuğu mümkün temirlik şabandozlar. Hazır endi Aktöbelik şabandozlardın da esebi tügel. Ortada vaqt sozup, vaqt solarga jumıs deydi. Arine solarga jumıs jasap atır hazırga tanda. Biraq asıl vaqt sozup jürgen osı Aktöbeliktir görmeydi. Kersinçe oraya gelse salımdı eseley bergisi keletti sek bu jürgende. Ya Kokbarga. Kamçını qaysına ağızğa tistep apdı al hazır. Al köreyin dep atır go. Al mine. Endi attar attardın tartısı bu jürde, ha? Eren qasqarı gördünüz go. Ortada Argon attı. Kevdesimen iterip jatır. Әл қазір енді шынымен де аттың қандай рөлі бар екен, маңыздылығы бар екен, осы бір көріністен анық көрінуге болады. Үстіндегі шабандоз ал. Серген қос сүйрағынан екі жақ талып, нағыз кімнің енді? Тақым мықты бұл жерде шешіледі. Екеуі тартысып жатыр. Кім алып кетеді деген аты? Бердіғали Жакшып тақымында. Бердіғали бермеймін деді ғой. Ешкімге берер емес. Берер емес, ал. Аргонан сай күлік мына. Жекпе жекке ысылып төселген мына көкпар алан сыртына шығып баратқан байқаған Бердіғали көкпарды ойын алаңына тастап кетті. Ойынды тоқтатпайын деп қауына темір ауданы шабандоздары көтерді. Оларға мүмкіндік беріп тұр былайша айтқанда, иә? Мүмкіндік беріп ойнайық темір ауданы шабандоздары. Міне көксерке ортамызда деп мықты болсаң ал жерде. Серке мысалы қолдан қолға өтіп жатыр мына тірісінде мұндай құрмет көрмеген теке. Қазір жігіттердің қолынан қолына өтіп, яғни біріне бірі бергісі келмей тартыс үстінде. Мына темір аудан шабандоздары мына тақымына басып алған, бірақ оған мүмкіндік бермей атқан. Ақтөбе облысының шабандоздары ашкенесі жабысып, темірлік шабандоздарға мүмкіндік бермей жатыр. Ал қарбаласқан сәт темірліктер осы жерді ұтымды пайдаланып кететін сияқты менің ойымша. Ай бәсе айтқандай ақ. Бірінші нөмірде темір аудан шабандозына ауысқан болатын аят деген ай. Ат сүрінді. Ат сүрініп. Бірақ енді ат сүрініп болғанша ақыл табатын азаматтар ғой қайттан қарғып мініп көкпардың додасын жалғастырып кетіп жатқан сияқты. Басты сен жарақат алып қалмаса болды бауырларымыз. Ат құласа жалын төсейді деген сөз бар қазақта. Қайтадан үстін қағып атқа қонған. Енді аттан құлау деген бұл жігіттерге бір алып бара жатқан қорқыныш емес бұлар. Жарысты қойып бір дайындық барысында да сан мәрте құлап тұрып отырып тұрғандай ғой енді былай айтқанда жерге. Жай бір шанын қағып кете береді. Сол айтамын жай ғана жай бірақ түсіріп кетіп тұрып кеткен сияқты сыңай танытты енді. Басқа әлжуаз біреу болса жерде әлжуаз біреу болса ойын тоқтатып қазақтың жігіттері осылайда қуанып мақтанасың марқаясың енді бұл жерде кім жеңуі мәселе ол енді сайыс болғасын ол да бір қызығын бәсін арттырады ғой дегенмен де біз үшін үлкен жетістік осы нағыз ұлттың ұпайын түгендейтін ұлдардың өсіп келе жатқандығы қуантады ақтілек ал ақтөбеліктер тактиканы өзгертіп жатқан жоқ па бір біріне тастап кетті ойынның соңғы секундтары болатын сонымен уақыт аяқталды деді сонымен қадірлі көрермендер көкпар сүйер ұлттық спорт сүйетін ардақты әлеумет қадірлі каспиани телеарнасының көрермендері осымен көкпардың ақтық сынына берілген уақытта өз мәресіне жетті тартысты тартымды көкпар додасында ақтөбе облысының құрамасы алтын жүлдені қанжығаға байлады. Біз ақтөбеліктерді құттықтаймыз. Темір ауданында сағы сынып кеткен ештеңесі жоқ. Сағы сынса да сағы сынбайтын сақтарымыздың, сарматтардың сарқыты ретінде бұл жігіттерге облыстың құрамасымен ойнау үлкен тәжірибе болды деген ойдамын ақтілек. Әрине иә. Өзіңнен бір ауыз лебіз болсын. Темір жеңімпаз болған мына Ақтөбе облысының командасын құттықтаймыз.
Temir Avdanı'nda kümüş şildemen köptelip yerlerine baratın boladı. Ақтөбе үшін айтулы күн болды, айтулы көкпар болды ғой. Ал ардақтағайын айтулы көкпарды назарларыңызға ұсынған Каспиан Ньюс телеарнасы. Микрофон алдында мен Нұржан Өмірбай және маған үлкен көмек болсын беріп, көкпарды егжей-тегжейлі сіздерге түсіндіріп беріп отырған Орал құрамасының айтулы шабандозы Ахлек Сәрсен бауырым. Сіздердің назарларыңызда болған Батыс аймақтық Сүлеймен Кап ашық турнирінің ақтық бәсекесі болатын. Ұлттық спортымызды ұлықтайық, бабалардың байырғы дәстүрін ұмытпайық. Ақтан құласа да салттан құламайтын азаматтарымызға жан күйер болып, ұлттық спорттың жалауы желбіреген, алауы жанған айтулы байрақты бәсекелерде бас қосайық. Төрт көз түгел аман болсын. Алталаштың амандығын тілеп, атқа қонатын азаматтарымыздың тақымы қалмасын деп түйіндейік бүгінгі эфирді. Сіздерге қызмет көрсеткен Каспиан Ньюс телеарнасының шығармашылық түсірілімдік тобы жеңісті жақын сәттерде ұлттық спорт ұлықталған күндерде есендікте саулықта жолығайық. Қасиетті қастерлі мерекеміз заңымызды қазағымыздың мемлекеттілігін бүкіл әлемге дәріптеген конституция күні құтты болсын. Ата заңымыздың діңгегі берік, елге қуат, жерге шуақ төгетіндей шұғылалы болуын тілейміз. Эфирде есендікпен жүздесейік. Аман сау болыңыздар. Жақсы рахмет.